Ассалаумағалейкум, достар! Сізбен болған мен, Қасиет. Достар, бүгін біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Иә, достар, бұл қарапайым выживание. Иә, бүгін біз выживание ойнайтын боламыз. Иә, достар, мен уже бұл жақтың бәрін істеп тастадым, міне. Енді мен мына жақта топор, бәрін істеп қойдым, даже үйімді де соғып қойдым. Ал біз жалғастыра береміз. Кеттік. Ал кеттік. Мен мына жақта қазір үй соғып жатырмын. Ал кеттік, үйімізді мен бүтін. Мен қазір ағашқа барып келдім жаңа. Енді мен мына жаққа верстагын қоямын. Мен мынау енді кішкентай үй, енді кішкентай үй бұл, так что не істемейді. Короче, не айтсам, короче, көп көп заттар сыймайды да мынаған. Так, енді біз өзімізге сундук жасап аламыз қазір. Ей, мына сундук па мынау? Не мынау, не мынау? Тупой. Так, мынау не қуып кетті мынау? Екі сундук жасалып алайық қатарынан, екі сундук. Енді бұған біз өзіміз зат, а бізге қазір булыжникқа барып келу керек, кстати. Сосын бізге қазір төсек алып келу керек, есікті салып қоямыз. Кеттік. Ал мен уже қарным ашып жатыр, қарным ашып жатыр, қарным ашып жатыр. Мен мына сиырларды өлтіруім керекпін. Тез, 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 аузыңды жабы. Кеттік. Ал сиырда үш тамақ сүт, базар жоқ. Бізге қазір булыжник керек болады. Ебать, мына жақта шахта. Мен уже жүгіре алмаймын, мен уже жүгіре алмаймын. Мына жақтан қазір маған не, осы булыжниктерді добывать етіп келу керек пеш жасау үшін, өйткені маған не керек болады, короче. Достар, енді біз бірінші бөлімде не железо ондай мен, ойбай, мал асырамайтын шығармыз. Енді мен өзім не істеймін, үйімді бітіремін, осымен аяқтайтын шығармын. Ойбай, короче, пешке кеттік. Ал жоқ, маған тоқтаңызшы, ой, тоқтаң. Маған қазір тауық кетті. Маған қазір не істеу керек па дейші? Маған қазір кішкене бұл жер керек. Қазір маған да, маған қазір инструмент жасау керек қой, өйткені. Так, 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 давай, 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 болды, 20 бұл жетеді. Так, давай, шығып кетейік. Мен уже қарным ашып жатыр. Мен жақтан давай, тауықты өлтіріп кетейікші. Бергелей өлді. Енді мынаны шығайық мынадан. Кеттік. Ал мә, жүгіре алмаймын мынау. Мә, нерден өтемін ба еще? Ебать, ойбай, құлап қояйын. Қой, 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 берге қой, берге қой, бергел. Кеттік. Ой, өтші, жүгірейін деп тұрмын мен. Аузын жапшы, кеттік. Ал так, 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 блин, үйге қашан жетемін мен? Е, мә, мен үйдің үстін бітірмеппін ғой. Так, енді мынаны қой. Бізде екі шерсть бар. Так, енді мен не істеймін? Өзіме пеш жасап аламын. Пеш, пеш. Ей, мынау қуып кетті мынау. Е, тупойсың ба? Так, болды, пеш жасап алдым. Мә, азық керек екен ғой бұған. Деген мына жаққа қоямын пешті. Енді бізге қазір мынау тамақтарды балқыту үшін бізге не керек? Айбай, мен уже өлем, қазір өлем. Мына бір палканы жұмсай сал. Ей, қойыңдаршы. Кеттік. Ал мынау, мынаны қайната берейік. Бізге қазір не істеу керек? Мынаны жабу керек. Так, кеттік. Ал мынаны жабамыз, болды, есігіміз. Енді бізге не істеу керек ше, по идее? О, бір бітті біздің жареная говядинамыз. Одан қарын енді тояды, енді базар жоқ, тояды бұдан қарын. Енді біз келесі тамақтарымызды пісіре береміз. Так, кеттік. Ал ей, мынау алынбай қалды ғой. Так, алып аламыз. Ал енді жейміз. Болды, болды. Енді мына кожаны қалып қойып қоямыз. Енді бізде, мен неғып енді дей беремін? Ей, ей, қойыңдаршы. Так, кеттік. Енді маған палка керек болады. Сосын маған булыжниктен камень ба, сондай бір нәрсе жасап алу керек ше. Кеттік. Ал жасап алдым. Енді бізге топор керек болады, сондықтан топор, сосын меч. Иә, меч ниндзя, меч ниндзя. Так, кеттік, меч жасап аламыз. Болды, жасап алдым мен. Точно, точно деппін ғой. Енді маған қазір деревянный нелер керек емес. Маған қазір тамақ қайнату керек, айтпақшы. Мен өзім қазір не істеймін? Қазір қой тауып келу керек маған. Осы маған ағаш керек болады. Так, маған, мен не істеймін қазір? Так, не айтып отыр едім жаңа? А, маған палка керек қой. Палка, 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 палка. Енді палкамен не? Ой, тупой, тупой бас, тупой бас, тупой бас. Енді мына жаққа салып қоямыз. Енді мына 15 неге қайнатамыз мынаны. Мен өзіммен бірге тамақ алып кетуім керекпін. Бізге сосын ауылға бару керек еді ше. Ол жақта алмас сондай болады, сондай тауып келу керек еді ше бізге. О, қой, как раз қой ана жақта. Маған негізі көп жүре бермек көп. Так, мына жақта біз тамақ алып кетейік сосын. Ей, бері, қашпа, ей, қашпа. Сен мектепте Қасым, оқуына қай кейіпкерді? Қашпа, кеттік. Ол бізге тамақтар көп керек болады, өйткені не, короче, әйтпесе, короче, керек болады бізге, тамақтар көп керек болады. Так, мына қойды өлтіріп тастайық, мына қойды өлтіріп тастайық, мына қойды өлтіріп тастайық. Енді бұлар бізге шерсть, бұлар бізге жүн береді, так что алып алайық. Сондықтан мен мынау не, мынау нелерді, мынау дубтарды да не істеп алайықшы, давай, алып алайықшы. Келесіде біз үйімізді дұрыстаймыз ғой, сол кезде бізге керек болады бұл дубтар. Мен бұл дубтардан бір стак жинайтын шығармын примерно. Сол біздің үйімізге керек болады. Біздің үйіміз бомждың үйі сияқты вообще, бомждың үйі біздің әдемі сияқты десең да. Сосын маған қазір, мен қазір өзіме екі пеш жасаймын. Ой, қойыңдаршы, кеттік. Ал бізде қанша дуб? 21 дуб, ебать. Біз өзімізге қазір не істеп алайықшы? Давай, булыжник жинап алайықшы, булыжник. Так, кеттік. Ал бізге қазір екі пеш керек болады, так что не істейміз? Не, блин, неғып мына бұрылмай жатыр мынау? Так, кеттік, кеттік, жинап аламыз, жинап аламыз, жинап аламыз. Бізде қанша булыжник еді, соны білу керек маған ше қазір. Так, так, жинап алу керек, жинап алу керек. Маған қазір үш пеш керек болады, өйткені жоқ, негізі екі пештің өзі де жарайды маған. Үш пеш не істеймін мен? Тамақ не істейді? Не, тамақ онша қатты не көп емес. Короче, кеттік. Ал о, шошқа, шошқаны өлтіріп алу керек бізге. Е, шошқа, екаламана, бергілі, бергілі. Ей, шошқа, анау қашып бара жатыр ғой. Е, свинина, свинина. Бізге сосын тамақтар алып келу керек еді ана жақтан ше, әйтпесе өліп қалып жүреміз қазір. Так, кеттік, бергілі, бері кел, бері кел, бері кел. Сен неғып қашып бара жатырсың менен? Сондықтан ана ағаштарды жинап келейікші, давай. Маған сол ағаштар ұнайды. Ол ағаштар да бізге керек болып қалса тағы да, просто барып жүрмейсің да. Мына осы ағаштар ұнайды маған ше, осы ағаштар ұнайды. Так, кеттік. Ал, короче, достар, мен дубтар жинап алдым. Мені мен мен 27 дуб жинап алдым, ал анадан 21 дуб жинап алдым. Осылар бізге жетіп қалады по идее. Ал бізге үйге кеттік. Бізге кровать жасау керек та. Мынаны да өлтіріп алсайықшы, давай. Бұлар да керек болып қалса да. Ей, мынау жынды ғой, бля, ватсап қойып кеткен іс. Так, кеттік. Ал, ой, бля, анау кірмейді анау. Еба, түн батып қапты ғой. Қаш үйге, қаш, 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 қаш үйге, зыт. Бір Майнкрафттан шығып кетіп едімші. Еба, не істеп кетті ғой? Түн батып кетті ғой уже. Кет, үйге кеттік. Қазір зомбилер шығады, бізге өліп қалмау керек. Так что өліп қалсам, мен вообще басқа жақтан шығамын. Еба, бізге факел жоқ та, факел. Жарайды, факелсіз өмір сүре береміз. Енді бізге қазір мыналарды қайнату керек қой. Енді мен мынау бізге қазір шерстер керек болады. Шерстермен қазір біз, ой, мынау. Так, кеттік. Ал, кеттік, ал деп. Так, енді біз қазір не істеп алу керек? Мына қайнатып алу керекпіз. Так, кеттік. Біз тамақтарды салып қояйық, өйткені қазір мен өліп қалып жүрсем, қазір тамақтардан айырылып қаласың да просто. Енді маған қазір дуб керек болады. Дуб, дуб, дуб алып ал, дуб. Так, дубты аламыз да біз енді. Так, ой, мына қуып кетті ғой мынау. Ойбай, мынау не, мынау не істеп кетті? Енді біз дубты аламыз да, өзімізге не жаз, ей, мынау не, мынау не қуып тұр мынау, ей? А, ойбай, мен бірінші біз доска жасап алу керекпіз дегенбіз екенбіз ғой. Кеттік. Ал енді факел алу керек бізге. Факелді енді біз факел деп қуып жатырмыз ше, қуып жатырмын вообще, не айтарымды білмей қуып кеткен соң ғой. Енді бізге надо, ей, бізге мынаны не істеу керек енді? Маған қазір ше, примерно мынау астын жасау керек, мынау астын ше, мынау үйіміздің астын жасау керек қазір доскалармен. Мен мынандай доскалармен жасаймын, осындай доскалармен жасаймын мен. Так, кеттік. Ал енді мә, давай, қақ, давай бір ұйықтап алайықшы. Давай, кәне, біз енді бір жастақ та, бір жастақ. Енді мына қоямыз, мына қоямыз. Так, о, төсек, кровать. Енді мына жаққа қоямын мен өзім кроватімді. Ал ұйықтаймыз. Ей, неге монстрлар, неғып монстрлар жүрейші? Блять, бағана ұйықтап қалу керек еді, сонда монстрлар болмайтын еді. Ай, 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 кән монстрлар, кән, көрсетші маған. Монстр ма, монстр ма, бәрін шығарамын мен қазір. Кән, мынау мына жақта ма монстр, мынау ма монстр деген? Бұл вообще скелет. Ай, қаш, қаш, пауктар, қаш! Айбай, кән монстр жоқ қой вообще, монстр деген жоқ вообще. Ей, ат, ат, өлтір! Ей, ешек, ата бермеші, бля, көтек бас. Кеттік. Ал енді мен ұйықтай аламын, мен енді ұйықтай алатын шығармын. О, ұйықтады, ебать, ұйықтадық. Короче, енді азаңда тұрамыз да. Так, мен ал стрелалар салып қояйын, давай, сал, сал, салып қояйын, садақтар салып қояйық. Ал, достар, осы жерде видеоны аяқтайық. Сіздер 5 мың жинасаңыздар, тура осы жерден жалғастыратын боламын. Ал сіздермен болған мен, Қасиет, сау болыңыздар.